Sizden bizge Peygamberimiz aytdı. Bir adam tösöktен aman esen oyansa, muafan fin badani, den sağlığına, denesinde auru sırkau bolmasa, aman esen tursa, auru keseli bolmasa dedi Peygamberimiz. Ol da bize deyip bärimiz sağımız. İnni kutu yavman, bir gündük tamağı bolsa, bir hafta, bir yıllık emes, bir ret şeklin tamağı bolsa dedi. Kişine bir jeytin düşetin nersesi bolsa. Kudiyat lahu dünya. Бүкіл дүниенің жақсылығын Құдай беріп қойып тұр болған деді. Бүкіл өмірде қандай жақсылық бар, Құдай сізге беріп қойып тұрған деді. Миллион миллиард малыңыз болсын, мақтанып жаңағы ақшида 1000 түйесі бар, 100 түйесі бар. Сорлы болып, бір жағын құрттап, биттеп шіріп атса кімге керек? Бүгін таң атты. Таңда бәріміз алхамдулилля ояндық. Оянып болдықта көзімізді аштық ең бірінші. Отырып алып көзіміздің анау шолпықтарын сүртіп, біреуіміз таңға тұрдық, біреуіміз кешке тұрдық, әйтеуір шұқып тұрдық көзіміз. Көзіміздің сол орнында ашылғанына Құдайға шүкір деп айттыңыз ба? Кеше түнде мына жерде бір жігіттің машина қалды, көзі ашылмай қалды бейшара. Өліп кетті. Ертең киген киіміңізді өзіңіз шешесіз ба? Жоқ ана өлік жуатын адам шеше ме? Жоқ молда келіп шешіп ала ма? Құдай біледі. Ешкім ойламайды. Енді орнынан тұрдыңыз, беті болып сөйтіп болып. Тұрған кезде сол төсектен тұра алмай жатқан адам қаншама білесіз бе? Мына жағында трубкасын шығарып, мына жақтан ыдысын шығарып болған адам қаншама? Қаншама мықты кісі болған, қаншама зор кісі болған. Бүгін Алла Тағала сорлатып орнында жатқызып қойса, не істейсіз? Одан тұра салдықта туалетке кеттік дәретханаға. Дәретханаға барған кезде сол дәретханаға жете алмай трубкасын жаңа айтқан шығарып қойған адам қаншама? Оған рахмет айттыңыз ба? Жоқ. Одан шықтық, дастарханға отырдық, бет қолымызды жуып. Дастарханға отырған кезде біздің дастархандарымыз тойдың дастарханы болып кеткен. Тойдың дастарханда отырғандаймыз біз. Бүгінгі қатпаған нанды ертең жемейтін халдеміз қазір осылай тұрған бәріміз. Айтшы кешегі нанды жеп жүріңдер. Жоқ. Мешітке қайыр тілеп келгендердің өзіне нан берсең, басқа нәрсе жоқ па дейтін халдеміз. Жағдайы түгі жоқ адамға нан берсең, тамақ жоқ па дейтін ахуалдамыз. Құдай Тағала бәрімізге бала берді. 9 жыл, 10 жыл бойы бала көрмей, қолдан ұрықтандырып, кімнен тудырарын білмей жүрген қаншама адам бар. Бір перзент көре алмай, не ұл, не қыз көрмей жүрген, жылап қайғырып жүрген қаншама адам бар. Құдай беріп қойды сізге. Соған рахмет айттыңыз ба? Ал енді үйленгендеріміз бар. Әйел тамақ әкел десеңіз, тамақ әкеледі. Әйел киім әкел десеңіз, киіміңізді әкеледі. Мұхаммад алейхиссалату вассалам үйленген кезде Сафия деген анамызға той жасайды, енді той жасайды, сахабалар көріп тұр, үйленді пайғамбар, той жасайын деп тұр. Той жасайын десе, пайғамбарымыз теріні жайыпты. Сөйтсек столдың үстіне, сол тері дастарханның үстіне құрманы лақтырған, содан су қойған болды, пайғамбар той жасады. Кімнің тойы осылай өтті? Сондықтан Расулла алейхиссалату вассаламнан артық емес біз ешқайсымыз. Сол үшін әрбір Құдайдың берген жақсылығына шүкір айтып, рахмет айтуымыз керек.